Генуя. Италияның бұл шағын қаласы туралы айтар қызықты дерек жетіп артылады. Каруджи, яғни тар көшелермен есте қалар бұл шаһар, Европаның ірі көне қалаларының бірі. Бұдан бөлек Генуя көпшілікке итальяндық опера өнерімен кеңінен танымал. Қаланың орталық алаңы Фарариде Карло Феличе театры орналасқан. Бағдарламамыздың басты назары дәл осы сарайға ауған. Театр афишаларының арасында есі қазаққа тарихтан таныс ұлы тұлға Абайдың есімі жазылған. Генуя тұрғындары үшін Қазақстандық Астана опера театрының гастрольдік сапары көптен күткен сәттердің бірі. Өткен жылы ұжымның Спартак балеті үлкен аншлагпен өткен. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында астаналық театр былтырғы жетістігін қайталамақ ниетте. Бұл жылы шығармашылық топ ұлттық классика жауһары Абай операсын қоймақ. Ешбір боямасыз, түпнұсқада орындалатын туындыға 300-ден аса адам қатысады. Это визитная карточка нашей культуры. Бұл біздің мәдениетіміздің бетпейнесі. Керемет туынды. Опера толық нұсқада қазақ тілінде орындалады. Италия тіліндегі титрлар міндетті түрде беріледі. С итальянскими титрами впервые будет итальянская премьера этой оперы. Это очень момент волнительный, поскольку Италия страна. Біздегі Италия операсының тұсаукесері осы жерде өткізілмек. Бұл біз үшін өте маңызды шара, себебі Италия операның отаны саналады. Міне сондықтан да талғамы жоғары өнер сүйер қауымға біз Абай операсын қоюды жөн көрдік. Көрермен жоғары бағасын береді деген ойдамын. Чтобы это понравилось, чтобы это было созвучно. Әдетте итальяндықтарды операмен таңғалдыру оңайға түспейді. Мұнда әрбір ұсақ түйекке ерекше мән берілуі керек. Генуядағы театрдың өнер алаңы қазақстандық сахнадан кішігірім болса да, операның көркемдік безендірілуі өзінің көлемі жағынан бірден көзге түседі. Жалпы салмағы 20 тонна болатын декорациялар тиелген 7 жүк көлігі 50 мың шақырым жерді артта қалдырған. Сцена разные, да? И чтобы провести спектакль как в оригинале, как он был, нам пришлось... Сахналар әртүрлі. Спектакльді түпнұсқадағыдай өткізу үшін біраз еңбектенуге тура келді. Себебі тіпті машинерияда әртүрлі. Біздің театр заманауи техникамен жабдықталған. Сәйкесінше бізде мүмкіндіктер көбірек. Спектакльді мына сахнаға сай етіп безендіру үшін бірнеше апта қажет болды. Жобалау жұмыстарын қайта қарастырып, мамандарды жұмысқа салдық. Сахна сыртындағы машинистердің жұмысынан мін таппайсыз. Таңғалдыратын дүние тек декорация ғана емес, сахна сыртындағы қарбалас жұмыстың өзі де асқан шеберлікпен ұйымдастырылған. Техникалық бөлімнің мамандары мықты механизм іспеттес. Олардың әрбір қозғалысы уақытқа тәуелді. Себебі акт арасындағы декорацияны ауыстыруға небәрі 1,5 минут қана беріледі. Театр не помнят, когда у них на сцене были такие декорации такого уровня. Театр жұмысшылары мұндай көлемді, ауыр әрі үлкен декорацияларды көрмегендеріне біраз жыл болған. Бізде барлығы жылжымалы. Электр желісіне жалғанған. Оларда мұндай жаңашылдық жоқ. Абсолютно. Италиялықтар қазақстандық театрдың ерекше дүние әкелетіндігін алдын ала сезгенде, бұлай деуге негіз бар. Өйткені қойылымға бір апта қалған кезде билеттердің түгелдей дерлігі сатылып кетіпті. Сонымен қатар театр Абай операсын әлемнің 40 еліне трансляция жасамақ. Мұндай қуанышты хабарды Генуя театрының арт-директоры Джузеппе Аквавива хабарлады. Италия дирижерін Астана опера театрымен бірнеше ортақ жобалар байланыстырады. Ospitare Abai sia il punto più alto. Абай операсы туралы айтатын болсақ, менің ойымша, бұл Астана операның репертуарындағы ең үздік қойылым. Бұл италиялықтар үшін ерекше туынды, себебі ол қазақ тілінде орындалады. Қазақ халқының дәстүрін сипаттайды. Билеттер бір апта бұрын сатылып кетті. 2000 орындығы бар залдың билеттері түгелімен сатылуы біздің тәжірибемізде сирек кездеседі. Мұндай сәттер дәл осы Абай сияқты бірегей спектакль кездерінде болады. Менің ойымша, бұл ерекше опера. Сәулеті көз тартатын Карло Феличе театрының көлемі үлкен, тарихы терең. Джузеппе Верди өз өмірінің 40 қыс мезгілін Генуяда өткізіп, талай рет театр қабырғасында операларын қойған. Абай операсы қазақстандық композиторлар Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидейдің бірлесіп шығарған Қазақстанның музыка өнеріндегі бірегей туындысы. Шығарманың мән-мағынасы, ұлттық идеясы оның әрбір нотасынан сезіледі. Айта кететін жайт, Абай операсына дирижерлік ететін ұлы композитор Ахмет Жұбанов
жұмыстың шөбересі, ізбасары. Бүгінде мемлекеттік театрдың бас дирижері Алан Бөрібаев. Вы знаете, мы переходим за границы какого-то локального значения Абая. Біз барша қазақ халқына белгілі Абайды шекарадан асып, батыс Еуропаға кеңінен таныстырмақпыз. Яғни Абайдың да Байрон, Шиллер, Гете, Шекспир, Пушкин сынды ұлы адамдармен қатар тұратын тұлға екендігін көрсеткіміз келеді. Оның өсиеті барлық адамзат үшін өте маңызды құндылықтардың бірі. Всего человечества. И посредством музыки, языка музыки, языка великолепной поэзии Мухтара Ауэзова, посредством этой очень драматической истории, вот мы... Мұхтар Әуезовтың жазған драмалық тарихын музыка тілімен жеткізетін боламыз. Бұл опералық сюжетпен қатар біз Қазақстанның рухани құндылықтарды қалай бағалайтындығын да көрсетеміз. Который показывает о том, что говорит о том, что Казахстан это страна огромной духовности. Опера сюжеті Қазақтың ұлы ақыны, ағартушысы, ойшылы Абай Құнанбайұлының өміріне негізделген. Сондай-ақ туындыда бақталастарының қастандығынан қаза болған Абайдың шәкірті Айдардың өлімі де жырланды. Көрерменге өткен тарихтан сыр шерту үшін сахнадағы көріністің маңызы мол. Бұл орайда декорациядан бөлек көркемдік безендіру жұмыстары әртістердің костюмдерімен де тікелей байланысты. Қойылым үшін әрбір орындаушыға жеке дара киім тігілді. Бір ғана костюммен шығып қоймайды бұлар. Бірінші актыда бір костюммен шықса, екіде мынаумен шығады, үште тағы да солай. Сол сияқты енді жобамен айтсақ 200-300-ге дейін кетіп қалады кейде. Балетін есептегенде, солистерді есептеген кезде, женский хор, мужской хор, мимансымыз бар, атымыз бар, тағы сондай нелеріміз бар. Сол персонаждың бәрін кигізгенде, бір кетіп 200-ге асып түседі ау 200-ден. Костюмдердің кейбір Астана опера театрының тігін цехында дайындалса, енді бірі Италияда да арнайы тапсырыспен тігілді. Жібектен бастап, аң терісіне дейін қолданылатын табиғи материалдар көздің жауын алады. Кейіпкерлердің мінезін киіммен де жеткізе білген мұндай керемет костюмдердің авторы Италия шебері Франко Скуарчепино. Мынаны кигенде қараңызшы, мынау Абайдың анау халықтың алдына шыққанда, енді халық болғанда жаңа қарапайымдылықты білдіреді, қараңыз. Қарапайымдылықты білдіреді де. Енді мынау тойда кидіріп тұр. Бұл да көңіл күйді білдіріп тұр бәрін тегіс. Жаңа айтып тұрғаным ғой, көңіл күйді білдіреді бұл тойға деп нетіліп тұрғаны. Ой өрнектің өзі не айтады екен бұлар? Мынада мынаның бәрі сөйлейді екен. Қазақта айтады мынаның бәрін. Қошқар мүйіз дейді, жаңағындай құс қанат, неше түрлі ғып айтады бұны. Сонда әр қайсы әр түрлі жаңағы бұған не беріп тұрады да. Қарапайым болу үшін қошқар мүйіздерді бүйтіп жай сала салса, ол кәдімгідей жаңағындай не бір уайым сондай енді білдіреді да. Ал мынада мынау дегенің жаңағы аралас нелер. Бұнда қанат та бар, мүйіз де бар, мынаның ішінде бәрін келтіріп қойған оюдың бәрін тегіс. Бұнда аралас, көңіл күйді аралас, көңіл күйі жақсы, бір жағынан жаман соның бәрін араластырып қойған. Әр киім өзінің жаңағы ойнап тұрған персонажын түсіндіріп тұрады да. Қойылымда көптің көзіне бірден түскен Ажардың тойына арналған көйлегі, бағалы тастармен көмкерілген камзол мен әдемі сәукеле көздің жауын алады. Басты рөлді орындаушы Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері Майра Мұхамедқызы сахнаға үшінші бөлімде шығады. Енді біз орындаушылар оны жеткізуіміз керек бүгін халыққа. Сонда біздің керемет музыкамызды ойнап көрсетуіміз керек. Бұл операда бүкіл қазақтың болмысы бар. Тойы да бар, жаңағы соты да бар, ақсақалы да бар, ауылдың бүкіл билері де бар. Сондықтан біз қандай халық екенімізді музыка арқылы көрсетеміз. Сондықтан әрине жауапкершілік үлкен. Оның кейіпкері Ажар спектакль барысында түрлі эмоцияларды бастан кешеді. Қорқыныш, махаббат, қуаныш, қайғыру сезімдерін қалың көрерменге қалтқысыз сол күйінде жеткізу кез келген артист үшін үлкен сынақ. Мен ойлаймын, көптеген адамдар өмірде бір-ақ рет сүретті, соныменен өмір бітеді. Бір адам тағдыры бітеді. Мен әнші ретінде әр түрлі адамдардың тағдырын, махаббат, үйленіп, соңында өліп, болмаса жаңағы неше түрлі тағдырды біз сахнада сомдаймыз. Спектакль біткеннен кейін таңғы сағат 3-ге дейін, 4-ге дейін ұйықтай алмаймын. Бұл бәрібір актриса, бәрібір өнер адамдарында болатын жайт. Сенің басыңда музыка қайталап тұрады, көз алдында жаңа қайта бастан соны ұйықтап кеткенше сол қайталай береді. Жазады ғой, сахнада жыламау керек, елді жылату керек, білмеймін. Өзім ішіне тура өзім ажар болып кетемін бе? Өзім жылап, сондай әрбір сөзін, әрбір қимылын білгендіктен ба,
сахнада соның бәрін сезіну әрине ауыр. Спектакльдің басталуына санаулы сағаттар қалды. Қазақтың ұлттық киімін киген әртістер Италия театрының дәлізінде көптеп жүр. Мұндай көрініс көз алдымызға 19-шы ғасырдағы қазақ даласының тіршілігін елестетеді. Бетәрлеу бөлмесінде біздің түсірілім тобымыз бас кейіпкерлердің дайындықтарына тап болды. Евгений Чайников пен Сүндет Байғожин, яғни Жиренше мен Абай бір-біріне арқалас отыр. Іште екі кейіпкер де сахнаға шығуға дайын. Ендігі жұмыс сыртқы бейнені ұқсату. Грим Жиренше, ну как бы сам по себе такой сложный грим, возрастной. Жиреншенің бет-бейнесін келтіру ең күрделі әрлеу жұмысына жатады. Жасы да үлкен. Біз мұнда жапсырмаларды қолданамыз, яғни мұрт пен сақалға ерекше ден қойылады. Беттің формасын жасы үлкен адамға сай етіп өзгертеміз, яғни әжімдерді саламыз. Сондай-ақ жағымсыз кейіпкердің ашуын анық көрсету үшін қасты қаттырақ бояймыз. Роль тоже. То есть у нас идут более злые такие брови. Жиренше ерекше кейіпкер. Оның бойындағы ашу ызасы көзқарасынан ақ білініп тұрады. Қойылым басталған сәттен бастап ол ашу үстінде жүретін кейіпкер. Сахна сыртындағы соңғы жұмыстар өз мәресіне жетуге жақын. Бұл әдеттегі қалыпты қарбалас. Артистер өз образдарына еніп, табиғи болмыстарынан бір сәтке алыстайтын кез. Алайда мұның барлығы іштегі толқынысты білдіртпейді. Себебі олар бұл қойылымды мақтан тұтады. Лично для меня я хочу, чтобы опера Абай звучала на сценах мировых театров. Мен Абай операсының әлемдік театр сахналарында орындалғандығын қалаймын. Солардың репертуарына енсе деймін. Ал бүгін біз осы операны алғашқы болып орындаймыз. Европадағы операның болашағы да осы туындымен сабақтас болады деген ойдамын. Қойылымның сәтті шығуы үшін барымызды салатын боламыз. Максимально, как сжавшись, как один кулак, показать всю оперу, всю составляющую. Әртістердің дайындықтарына кедергі келтірмейік деп көшеге шықтық. Күндізгі жауын кешкі таза ауаға алмасты. Ауарайда келушілердің мұндай премьераны өткізіп алмауын қалағандай. Театрдың үлкен залы лық толы. Десе де келушілер саны әлі де шектелген жоқ. Бұл біз үшін қуантарлық жайт. Өнер әлемінде тарихи сәттің басталатын уақыты таяды. Сахна шымылдығы түріліп, көрермен назары тың дүниені күтіп отырғанда әсерде. Алғашқы актіден бастап-ақ Италия көрерменінің сюжет желісі бірден баурады. Қуанышы мен қайғысы қатар келетін драмалық көңіл-күйдің әрбір сәттері көрерменнің көкірегінде түрлі сезімдер оятқандай. Бұл күні әртістерге халықтың ықыласы шексіз болды. Керемет тәжірибе, тамаша қойылым. Сахна қандай керемет. Тарихи оқиғаның өзі де қандай қызықты. Барлық кейіпкерлер менің көңілімнен шықты. Олардың костюмдері де дауыстары да мықты екен. Әрине, біз тыңдап үйренген артистерден бұлардың өзіндік айырмашылықтары бар. Барлығы керемет өтті. Тұсаукесерге Италиядағы қазақ диаспорасының өкілдері де келді. Алған әсеріміз керемет. Мен 6 жасар баламмен келдім. Өкінішке орай әзірге тек орыс және италия тілдерінде сөйлейді. Бірақ ерекше қызығушылық танытты. 6 жастағы бала қойылымның тілін түсінбегенімен оқиға оның жүрегіне жетті. Менің ойымша осының өзі жетістік. Көрермендердің қошеметі де ерекше болды. Италияның өнерсүйер қауымы қазақстандық әртістерді қуанышқа бөлегені сөзсіз. Толассыз алғыстар легі таусылмастай әсер береді. Әрбір артист пен көрермен арасындағы мұндай ықылас жаңа жауһар туындының пайда болатынына сеп болатыны хақ. Еуропада тұңғыш рет ана тілімізде орындалатын туынды шырқалды. Бұл біздің үлкен мақтанышымыз, құндылығымыз. Состояние – это жемчужина нашей казахской оперы. И, конечно, на сегодняшний день мы воплотили... Бүгін бізге сеніп тапсырылған ойымызды іске асырдық. Бұл тек бастамасы ғана. Алдағы уақытта да тағы да еңбек етіп ұлттық операны жаңғыртатын боламыз. Мы будем дальше работать, прославлять вот так нашу национальную оперу. Театрдың дәлізі әлі де адамдарға лық толы. Олар кештің басты кейіпкерлері. Дирижерлер мен солистерді орталарына алып, естелік суретіне түсуге ниетті. Осылайша италиялықтар қазақстандық театрды кезекті рет асыға күтетіндерін білдірді.